Бүгін Нұрсултан уақыты бойынша 12 сағат 7 минутта Байқоңыр ғарыш айлағынан 38 ғарыш аппараты тиелген зымыран тасығыш ұшырылды. Соның ішінде Союз 2D-1А зымыранымен Корея Республикасының жерді қашықтықтан зондтау ғарыш аппараты, ғарыш қоқысын жоюға арналған жапониялық аппарат, жерді қашықтықтан зондтауға арналған жапониялық спутниктер, жердің суреттерін алуға және байланысты қамтамасыз етуге арналған Сауд Арабиясының шағын аппараты, Берлин техникалық университетінің байланыс спутниктері орбитаға шығарылды. Зымыран тасығыштың барлық үш сатысының бөлімшелері жоспарлы режимде өтті. Байқоңырдан берілген трансляция Роскосмос сайтында тікелей эфирде жүргізілді.